Компаниядағы еңбек жолым 2013 жылдан басталды. Негізі бала күнімде әкем осы 20 жылдан жуық жұмыс жасады. Сол кісі арқылы мен осы салаға келдім. Бұрғылау машинист көмекшісі қызметінен бастадым. Одан оператор ГТП қызметіне ауыстым. Одан қазір координатор ГТП қызметінде қызмет атқарам лауазымында. ОЗД программасы арқылы полигондағы барлық блоктардың статустарын білуге болады. Олардың статустары pH, миллиграммы, килограмм, кислота қаншалықты беріліп тұрғаны және қаншалықты уран алынып жатқаны осы ОЗД программасы арқылы алынады және сол программа енгізіледі. Жұмыс жасау үшін қызметкерлерге барлық мүмкіншілік жасалған. Біздікке сене отырып, осы компанияда 12 жыл жұмыс атқарғанымда мақтаныш етемін. Және де біздің компанияда қауіпсіздік бірінші орында. Адамның өмірі, адамның қауіпсіздігі бірінші орында. Жұмыста кездесетін қиындықтар басшылықтың нұсқаулығымен, тапсырмасымен шешіледі. Өмірлік ұстанымым, адам болып келдім өмірге, адам болып өту парызым. Өмірлік ұраным, түйедей бойың болғанша, түймедей ойың болсын.